Атырауда Каспи теңізінің шағалауында қамыс өрті өшпей тұр. Тілсіз жау 90-ның басында тұтанған. Биіктігі 2,5 метр қалың қамыстың айналасы батпақ. Сондықтан өрт сөндіру техникалары жете алмай отыр. Тек өрт бері шылшыған соң ғана төтеншеліктер жұмысқа кірісті. 7 тәулік бойы қызыл жалынды өшірмек болған әрекет, бірақ әзірге нәтижесіз. Тікұшақты жұмылдырайын десе, су алатын өзен мен теңізде мұз қатып қалған. На сегодняшний день личным составом қазір департамент қызметкерлерімен табиғи резерват мамандары бірлесіп 50 гектардан астам аумақтағы өрт өшірілді. Өртенген аумақтың нақты көлемі қызыл жалын толықтай ауыздықталған соң белгілі болады. Дегенмен ғарыш сапарының ғарыштан түсірілген суреттеріне сәйкес өртеніп кеткен аумақ 1,5 гектардан асады. Қазіргі өрт аумағында 4 техника мен 30 адам жұмыс жасап жатыр. Мамандар елді мекендерге ешқандай қауіп жоқ дейді. Табиғи резерват қызметкерлері аң құс өліп жатыр деген ақпаратты жоққа шығарды. Аң құстар өліп жатыр деген, енді қыстың мезгілінде құстардың ұя салу маусымы емес, олар ұшып кетеді, ұшып кетті. Мекеменің қылмыс қызметкерлері тексеріп тұр. Ол жерде жаңа аң құсқа ешқандай зиян келген жоқ.